Түркістан төрінде түлкібастық мәдениет қызметкерлері өнер көрсетіп, аудан тыныс-тіршілігінен хабар беретін қойылым сахналады. Ұлттық тағамдарға толы дастархан жайылып, келушілерге салт-дәстүр, әдет-ғұрып жоралғыларын таныстырды. Ұлттық ойындар дәріптеліп, спорттық сайыстар өтті. Екі күнге жоспарланған шараның туризм астанасында өтуі тегін емес. Мұндағы мақсат алыс жақыннан келген қонақтарға ұлттық код пен қазақ мәдениетін таныстыру. Өздеріңіз білесіздер, осы Түркістан қаласы Түркі елінің туризм астанасы деп айтылып отыр қазіргі таңға. Сондықтан осы туризмге де үлкен серпін береді деп ойлаймыз. Сондықтан да осындай іс-шаралар көбінен болып, осы Түркістан қаламыздың көркеюіне, осындай үлкен іс-шаралардың болуына біз әр уақытта аудан-аудан ретінде атсалысу міндетіміз деп ойлаймын. Сондықтан осында келіп ұйымдастырып отқан жөніміз бар. Бүгін енді 2 күндік іс-шара, кеше осы қазақтың салт-дәстүрі бойынша көрмелер өткізілді, өзіміздің қол өнер көрмелері бар. Бүгін спорттық іс-шаралар, ұлттық спорт іс-шаралар өткізілді. Сол іс-шаралармен енді бүгін мәресіне жетіп отыр осы өзіміздің ауданның несі. Бүгін гала-концерт қорытындылаймыз. Өнерлі өлке фестивалі аясында өткен шараның алғашқы күнінде түлкібастықтар аудан тіршілігінен хабар беретін жәрменке қолөнер көрмесін көпшілікке ұсынды. Ал екінші күні спорттық шараларға ден қойылды. Қорытынды кеште мәдениет қызметкерлері ән мен күйден шашу шашып қойылым сахналады. Түркібас ауданының Түркістан қаласындағы мәдениет күндері өтіп жатыр. Бүгінгі гала концертімізде үлкен жұлдыздарды тартқан жоқ, себебі тақырыпқа сай өнерлі өлке болғандықтан ауданымыздағы талантты ауылдан шыққан өнерлі кісілерімізді, өнерлі балапандарымызды, өнерлі жастарымызды алып келдік. Әртүрлі жанрдан хор жанрым бар, жаңа көрген боларсыздар, балалар биі, эстрадалық вокалды инструменттерді ансамблі, халық әндері және тағы да дәстүрлі әндермен бірге патриоттық мақсатта айтылатын патриоттық әндер берілген. Кішкентай балапандармен көп жұмыс жасадық. Кеше де, бүгін де 2 күн бойы үлкен жұмыстар жасалынды. Сол себепті оңай емес, бірақ негізгі жұмысымыз болғандықтан қуанып, шын жүрегімізбен махаббатпен жұмыс жасап дайындалдық. Мынау киелі сахнада әр ауданнан келіп өнерпаздар өнер көрсетуде. Соның ішінде біз бүгін жер жаннаты Түлкібас ауданынан келіп өнер көрсеткені жатырмыз. Өнер көрсетте жатыр. Я соның ішінде өзім де бармын. Мен өзім Белғозиевтің аяулы мәнін орындадым жаңа. Жаңа нұсқада кавер ретінде орындап шықтым. Тыңдармандардың көңіліне шықты деп ойлаймын. Және алдағы уақытта осында киелі Түркістан қаласында осындай іс-шаралар көп болса екен деймін. Ауылдағы өнерпаздар шыңдалып, өнерге деген талпынысы өзгеріп, осында киелі сахнада ән шырқаса деп тілекшімін, тілектеспін. Тұмса табиғаты таңдай қақтыратын Түлкібас өңірі өнерлімен білімдіге кендемес салт сананы берік ұстанып кейінгіге насихаттаумен келеді. Ауыл шаруашылығы дамыған өңір гүл өсіруді де жүйелі жолға қойған. Көрген көздің жауын алатын сан түрлі гүлдер қала тұрғындарына эстетикалық ләззат сыйлады. Көрмеге қалалықтар құмартып келушілер саны мыңнан асқан. Біздің ауданда осы тәуелсіз жылдары ұлттық өнер, ұлттық салт-дәстүр, әдеп-ғұрыптар кеңінен етек алып дамып келе жатыр. Кезінде, кеңес дәуір кезінде біздің ауданда клубтарда домбыра болмаған. Қазір енді көріп отырсыздар, бірнеше мәдениет үйлерінде
Dombra orkestri, başka da folklor orkestriler kurulup, jastardın bäri önerlerin aşıp atır. Audanın erekşeligi bizde jılda gül festivali ötedi. Osı gül festivalga biz tırgındar özlerin gül şoktarın, gül ösürü şarvasın kalay damıtlatkanın kürsüt üçün jarmekeye katısıp atır. Tağı atıp atıp сүрет салу жас сүрөтчүлөрдү дайындоо колго алынды. Каз көрүп отурсуздар мына биздин ауданын жас сүрөтчүлөрдүн көрмөсүн көрүп отурсуздар. Керемет өнөрлөр туундап атыр. Оган өтө кубанычтабыз. Түлкүбастык өнөрпаздар ата улду тәрбиелейт, ана ултту тәрбиелейт атты коюлум сахналап, отбасы кундулугун жан-жакты көрсөтө билди. Сондай-ак Мархабат Байгуттун Машаттагы махабат повестинен көшө театр стилинде сахналык коюлум сомдот. Бүгүн улттук салт-дастурубузду дарыптеп, көптөгөн биздин аулдук маданият үйлөрү өздөрүнүн улттук салт-дастурдан тамаша көрүнүштөрүн көрсөтөтүн болот. Ол өзү 5-6 салт-дастурдан бүгүн көрүнүш көрсөтүлөтүн болот. Жана Алтыбакан улуттук оюн-сауык багдарламасы болот. Жалпы Шерхан Муртазадай атабыз Түлкүбас тулпарлар тууган жер, суңкарлар конган жер дейт, тулпардын туягы тийген, суңкардын канаты тийген касиеттүү өлкөнүн өнөрүн тамашалауга баршаларыңызды чакырабыз. Алатаудың Қаратауы мен қауышқан тұсында орналасқан жердің жер үйі іспеттес Түлкібас өңірі тұмса табиғатқа бай. Әр тасы сөйлеп тарихтан сыр шертеді дейді ардагерлер. Ықылым заманнан Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан таулы мекеннің әрбір қырқасы сол кезең тарихын қойнауына жасырып тұр дейді тарихшылар. Міне бүгін біздің облыстық фестиваль Түлкібас ауданының өнер өлкөсү өтүп жатыр. Кешеде бери өтө тамаша әсер алып атыр. Спорт жагынан да, өнер жагынан да, мәдениет жагынан да биздин Түлкібас өңүрүнөн келген арнаулуу келген мәдениет бөлүмүнөн ауданның атынан бүткүл халкыма осындай Қазақстан елінде осындай жайнап өсүп аткан мына Түркістан облысында, Түркістан қаласында міне әсерлі жақсы жағдайда алып жатырмыз. Бүкіл аудандар кезең-кезеңмен маусым айымен қыркүйек айына дейін өткізіп атқан фестиваль. Сол фестиваль бүгін өзіміздің Түлкібас ауданына кезегі келіп отыр. Бұл фестивальдің өткізілу маңыздылығы бұл өзіміздің ұлттық дәстүр, салт дәстүр бар. Соның бәрін балаларға, осы келешек өскелең ұрпаққа тәрбие ретінде жеткізу. Жылдың басында қаңтар айында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Егемен Қазақстан газетіне берген интервьюінде былай деп қадап айтты. Ұлттық құндылықтар бәрінен де жоғары болуы тиіс деп. Сол ұлттық құндылықтарды біз қазір қолға алдық. Ол не? Ол салт-дәстүрімізді, әдет-ғұрыптарымызды, тіл осы мәселелерді дамытуға бет бұрдық. Қазір бар ауылды мекендерде ардагерлер осы бағытта керемет жұмыс атқарып жатыр. Біз мен енді бүгінгі фестивальде көріп жатырсыздар, небір өнерпаздарымыз шығып жатыр, небір салт-дәстүр жөнінде қойылымдар қойылып жатыр. Осының бәрі біздің ауданда осы өнер саласына кең терең көңіл бөліп сол қолға алынып жатқан айғағы.
Түлкібастықтар өзге ұлт өкілдерінде бөліп жармай, бір үйдің баласындай бірлікте, татулықта күн кешуде. Шараға этнос өкілдері де арнайы келіп, аудан ынтымағы мен достық пейілін көрсетті. Салт-дәстүрімізді көрсетуге, өнерімізді көрсетуге, ұлттық тағамдарымызды, ұлттық аспаптарымызды көрсетуге осы фестивальға атсалысып келіп отырмыз. Мұны осындай фестивальдер әрине ата-бабаларымыздың салт-дәстүрімізді дамытуға үлкен пайдасы зор деп есептейміз. Және де осындай халықтың бірлігін, ынтымағын арттыруда өте зор мағынасы бар деп есептеймін. Сондықтан барлық облыс тұрғындарын осы өнерлі өлке фестиваліне тамашалауға шақырамын.